Ақтауда мүгедектерге арналған оңалту орталыққа жет. Осы мәселе маңғыстаулық мүмкіндігі шектеулі азаматтарды бірнеше жылдан бері мазалап келеді. Шалғай өңірде 9000-нан астам мүгедек адам тұрады. Олардың 1790-ы кәмелеттік жасқа толмаған балалар. Осы санаттағы тұрғындарға кедергісіз орта қалыптастыру үшін қандай жұмыстар жасалып жатыр? Бұл сауалдың жауабын тілшіміз зерттеп көрді. Расын айту керек, мүгедектер үшін кедергісіз орта қалыптастыру көне түгілі жаңадан салынып жатқан шағын аудандарда ескеріле бермейді. Мердігерлер тек пандустар салумен шектеліп, оның екі шетіне тіреуіш орнатуды ұмыт қалдырады. Сәйкесінше қоларба көтерудің қиындығы әсіресе қыс мезгілінде байқалуда. Инвалид, я со второго этажа, мне вообще спускаться тяжело. Үйде мүгедек адам бар, оны екінші қабаттан түсіріп көтеру қиын. Жаңадан салынған баспанада пандус жоқ. Бұл үйде үш мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады. Оларға қажетті мүмкіндікті кімдер жасау керек. Қала әкімдігінің әлеуметтік парақшасында Ақтауда 9436 мүгедек тұрады деп көрсетілген. 300-ден астамы көру және есту мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Тағы 400-дей адам арбада жүреді. Олар қала ішінде еркін қозғалады деп айтуға әлі ерте. Паспорт алған 1269 нысанның 222-сі ғана мүгедектердің кіріп шығуына бейімделген. Мұндай олқылықтардың болуы бірінші жыл байқалып тұрған жоқ. Өткен қыркүйектен бері енді кез келген нысан паспорты қолданысқа берілмес бұрын әлеуметтік қорғау органымен мақұлданады. Айтылған мерзімнен бастап біз комиссия құрамына қайта қосылдық. Жоба құжатына қол қоюдан бұрын әлгі нысанға барып талапқа сай екенін анықтаймыз. Керісінше жағдайда уақыт беріледі. Болмаса өкілетті орган тарапынан 500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Демек, енді ғимаратқа жауапты кәсіпкер не кәсіпорын басшылығына талап күшейеді. Жауапты мекеме өкілдері пандустар болуын бақылап, жаяу жүргінші жолындағы бордюрлер деңгейін төмен түсіртуге кіріскен. Былтыр қала бойынша 80 пандус қойылды. Қазіргі уақытта біз осы қала бойынша 23 пандустың төмен сүрдік, алдағы уақытта 44-ін жасап, жылдың аяғына дейін бітіреміз. Елімізде интерактивті карта құру жұмыстары басталғаны мәлім. Келер жылдан бастап әр қаладағы кез келген ғимараттың мүгедектерге бейімделгені жасыл нүкте болып, әлгі картадан көрініп тұрады. Оған дайындық шаралары Ақтауда да жүріп жатыр. Жобаның өңірлік үйлестірушісі еріктілермен бірге 20-ға тарта нысанды аралап, талапқа сәйкестігіне көз жеткізіпті. Айтуынша, бұл жұмыстар келер күзге дейін жалғасады. Волонтеры только начинают обучаться. Жұмыс енді басталды. Арнайы оқытылған еріктілеріміз қала аумағындағы нысандарға бақылау жүргізеді. Қорытындысы бағалау парақшаларына жазылады. Ол ғимарат иесіне міндетті түрде көрсетіледі. Олқылықты түзеуге уақыт пен қаржы керектігі белгілі. Есесіне бұл нысанда мүгедектер үшін ешқандай кедергі жоқтығы республикалық интерактивті картада көрсетіледі. Сәйкесінше ол жерге баратын кісі санының көп болары сөзсіз. Ал Ақтаудағы оңалту орталығының құрылысы қашан басталары белгісіз. Өзекті мәселе жуырда мүгедектердің аймақ әкімімен кездесуінде көтерілді. Алайда нақты жауап айтылған жоқ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.